Жақсы турнирлар болайын деп жатыр болашақта. И міне соның бастамасы Алаш Прайд 122 деп өте жақсы қызықты карт құрастырып қойыпты матчмейкерлер. Міне осындай жекпе-жектер болайын деп жатыр. Главный бойда қырғызстанский боец Жаныбекұлы и Қазақстанның боец Алимбеков шығайын деп жатыр белбеу үшін. Негізі жақсы өте керемет қызық бой болайын деп жатыр. Шымкентте болады ағайындар. Міне осы 5 май күні Шымкент Манеж аренада сағат 6-да басталады. Негізі жалпы Алаш Прайд жақсы өте қызықты турнирлар болайын деп жатыр болашақта. Міне Brave FC деген тоже топовый европейский лига. Соларменен бірлесіп коллаборация жасап күшті турнир болады ағайындар. Так что Алаш Прайдты бақылап қарап отырыңыздар. Жақсы жаңалықтар келе жатыр болашақта. Өте қызықты турнирлар болайын деп жатыр. И мынау ертеңгі турнирға келетін болсаңыздар, мен ойлаймын өкінбейсіздер, өйткені жақсы күшті мощный заряженный боецтер бәрі. Так что келіңіздер, қарайық. Ютубтан да қарасаңыздар болады, Спорт Плюстан. Өзіміздікі отандық өндірісті қолдайық ағайындар.